Қайырлы күн, достар. Бүгін біз сіздермен творожный пирог жасаймыз. Бізге творожный пирог жасау үшін бастапқыда 180 грамм сары май, 200-220 грамм ұн және 10 грамм жаздық етелді араластырып аламыз. Осылай бір шетке қойып қояйық. Және де бір жұмыртқаға 100-120 грамм шекерді жақсылап миксерлейміз. Осылай миксерлеп қоямыз. Енді жаңағы майымыз бен ұнымызды жақсылап біркелкі етіп араластырамыз. Песочный қамыр сияқты дайындаймыз. Осылай араластырып алып, жұмыртқа мен шекер араласқан қоспамызды осының үстіне құямыз. Және жұмсақ етіп қамыр илейміз. Мінекей қамырымыз дайын болды. Осы қамырымызды жарты сағат не 40 минутқа тоңазытқышқа жібереміз. Пищевой пакетке салып. Осы аралықта біз енді творожный массамыз дайындаймыз. Менде мына жерде 200 грамм творог. 200 грамм творогты миксердің ыдысына, блендердің ыдысына саламыз қазір. Әдемілеп блендермен езу үшін. Оған бір жұмыртқаны және қалған 100 грамм шекерімізді екі чайная ложка крахмал, 3 ас қасық сметана, қосып жақсылап блендермен еземіз. Мінекей бізде творожный масса дайын. Енді тоңазытқыштан қамырымызды шығарып формамызға саламыз. Формамен де құрғақ, ешқандай майламадым да. Тоңазытқыштан шыққан қамырды біркелкі етіп жаямыз. Кішкене бөлігін алып қалсаңыздар болады. Кейбір шеттеріне жетпеген жеріне соңынан қосамыз. Біркелкі етіп жайып шығамыз қамырымызды. Және де енді мінекей алып қалған қамырымызды бөлшектерге бөліп, қай жерлері жұқа, шеттеріне біркелкі етіп жалғап шығамыз. Мінекей шеттерін қалыңдатып шықтым. Вилкамен тесіп шығамыз әр жерінен. Сонда бізде неміз әдем болып піседі. Творожный массамызда, қамырымызда, тестамызда, яғни. Енді дайын творожный массамызды құямыз. Біркелкі етіп тегістеп жайып шығамыз.
180 градуста қызып тұрған пеште 20-25 минутта пісіріп аламыз. Дайындап көріңіздер, өте дәмді творожный пирог. Ас болсын. Каналыма жазылып, комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Барлығыңызға рахмет. Ас болсын.